Суреттерді қойдым. Объектілерді қойдым. Енді вставка, фигура. Бес тапсырма болсын. Форматқа кіріп, выравнять дегенді бассақ, по центру десек бірдей болып түседі. Осыны қара рамочкамен қойып шығайын. Бірінші тапсырма. Шрифтін өзгертейік. Область выделения кіріп, рисунок алтына кестеп қояйын. Керек болады. Енді мұнда канвадан суреттер алсаңыз болады. Смайлик деймін. Супер. Больше похожего десек ұқсастар шығады мұны. Поделиться, скачать, PNG, прозрачный фон и размер үлгедек. Все страницы емес, текущая страница дейін, только осы сақтаймын. Қоямыз. Осыны мен 5 бөлікке бөлу керекпін енді.
және мына 5-шісі болады, иә? Мінекей. Мына 3, 4, 5 сурет. Енді бірінші тапсырма. Тағы да вставка. Фигура. Тапсырма осында шықсын. Мынау бізде бірінші сұрақтың тапсырмасы. Бірінші сұрақ деймін. Бізде екінші сұрақ. Үшінші сұрақ. Үшінші сұрақ. Бесінші сұрақ. Бірінші тапсырма. Екінші тапсырма. Үшінші тапсырма. Үшінші тапсырма. Бесінші тапсырма. Мынау бізде бірінші сурет. Үш. Бес. Так, такие болды. Енді тағы да галочканы табайын. Бірінші галочка. Екінші. Үшінші. Төртінші. Бесінші. Екен. Мында бесінші сұрақ. Сұрақ жазасыз. Төртінші сұрақ. Үшінші. Екінші. Бірінші. Болды. Енді анимация кіреміз. Область анимации. Мінекей. Галочка. Появление. Пайда болады. Триггер. Пошелчик. Бірінші тапсырма басқан кезде. Бірінші тапсырма, бірінші сұрақты басқанда, иә. Триггер.
бірінші сұрақ дұрыс жауап берген кезде басады. Бірінші былай істейік онда. Мына бірінші тапсырманы басқан кезде бірінші сұрақ шығады. Бірінші тапсырманы басқан кезде бірінші сұрақ. Бірінші сұрақты басамыз. Появление, триггер. Бірінші тапсырма. Бірінші сұрақ шығады. Бірінші тапсырманы басқан кезде осы шығады. Сосын галочка. Галочка шығады. Осы бірінші сұрақты басқанда. Появление. Бірінші сұрақ. Бірінші сұрақ. Мыналар пайда болды. Енді мынау бірінші фотосы. Бірінші фото пайда болады. Галочка шыққаннан кейін. Бұл галочка бірінші сұрақты басқаннан кейін шығады. Появление. Триггер. Бірінші сұрақ. Тексеріп көрейік. Мына сұрақтар жоқ болады қазір. Мынаны басқан кезде жаңа астындағы бірінші сұрақ шығады. Сол сұрақ басқан кезде қазір соңына дейін жеткізейік онда. Осылар болды. Енді ары қарай жалғастырамыз. Так, енді бірінші сұрақ кетті. Екінші сұрақ. Появление, триггер. Триггер бірінші тапсырма. Екінші тапсырма. Енді екінші галочка шығады. Появление. Екінші сұрақты басқанда. Триггер. Екінші сұрақты басқанда. Ал екінші суреттің екінші бөлігі шығады. Появление. Триггер. Екінші сұрақты басқанда. Енді қайта үшіншісін солай орындаймыз. Үшінші сұрақ шығады. Триггер. Үшінші тапсырманы басқанда. Сосын үшінші галочка шығады. Үшінші сұрақты басқанда. Енді суреттің үшінші шығады. Үшінші сұрақты басқанда. Енді галочка. Үшіншінің галочкасы кетті. Енді төртінші тапсырма. Төртінші сұрақ шығады. Триггер. Төртінші тапсырманы басқанда. Төртіншінің галочкасы шығады. Төртінші сұрақты басқанда. Суреттің төртінші бөлігі шығады. Төртінші сұрақты басқанда. Енді 5. Бесінші сұрақ шығады. Триггер. Бесінші тапсырманы басқанда. Бесінші галочка шығады. Триггер. Бесінші сұрақты басқанда. Суреттің бесінші бөлігі шығады. Триггер. Бесінші тапсырманы. Бесінші сұрақты басқанда. Енді галочка екеуі алдыңғы галочка мен суреттің екінші бөлігі бірге жүру керек анимация. Сол үшін запускать вместе с предыдущим деп шығамыз екінші суреттерге, екінші анимацияларына. Тексеріп көрейік енді. Бірінші тапсырманы басамын. Бірінші сұрақ шықты. Бұл сұраққа жауап берді оқушы дейік. Галочка болды. Бірінші сурет пайда болды. Енді қазір кесечканы қимылдатамыз. Енді екінші тапсырма, екінші сұрақ, екінші пайда болды. Үшінші тапсырма, төртінші тапсырма,
И бесінші тапсырма. Мінекей. Енді осында кисточканы қимылдатсақ. Кисть деп тұр. Енді кисточка. Пользовательский дейік. Аны передний планға жібереміз. Бұл бізде жаңа бірінші суреттің астына кетеді. Вместе с предыдущим дейміз. Тағы да кисточканы басамыз. Формат, анимация, добавить анимацию, пользовательский дейміз де, енді жаңа екінші сурет пайда болатын жеріне барамыз. Бұл бізде жаңа екінші суреттер, екінші галочка астына тұрып, запускать вместе болады. Енді тағы да добавить анимацию, пользовательский, үшіншіге барамыз. Төртіншіге. Бесінші. Бүйтіп айналып, бүйтіп айналып, бүйтіп. Мына жерге келіп тоқтасын. Бесіншіге қоямыз. Енді мына суреттердің пайда болуларын появление емес, басқаша бір эффект қойсақ. Другие эффекты входа дейін көрейік. Жалюзи, спорт деген қалай болады екен. Жоқ сияқты. Енді сақтап алайын. Смайл деп қояйын. Осындай болды. Енді мына үшінші сұрақтың кисточкасы конечная точка мына жер болып тұр. Мына конечная точка мынау. Бұны мына жерге әкеліп қояйық. Сақтап аламыз. Болды.